Алматылық төтеншеліктер қаладағы әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға тұншықтырғыш газбен улану қаупының алдын алатын құрылғыларды орнатып бітті. Онда үйлердің саны мегаполисте 593 екен. Соның ішінде 404 жанұя көмір пайдаланады. Смарт құрылғыларды Алматы әкімдігінің қолдауымен мамандар тегін таратқан еді. Күніне екі рет емес, қыста үш рет жағасын. Таңғы бесте бір жағасын, үштерде бесте бір жағасын, үйтінде обязательно тағы жағасын. Менен сұрады, сіз қалай, что-то газовый отопление жоқ, еще как раз түтін шығып тұрған, пеш салып тұрғанбыз. Сонын айттым, біз үшін жағамыз, бір көмектерім бар ма деп, ойымды шеңке жоқ, и ол кісілер келді, сразу орнатып берді. Өткен демалыста мамандар аудан әкімдіктері ұсынған барлық көп балалы отбасымен әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға арнайы құрылғыны тегін орнатқан болатын. Енді олар қаладағы барлық жерлерді жаңа жылға дейін аралап қауіпсіздік шараларын түсіндірмек. Құрылғыларды орнату жұмыстары қала әкімдігінің қолдауымен жүзеге асқанын айта кетейін. Жалпы қала бойынша 145395 үй анықталған, жеке тұрғын үйлер анықталған. Оның ішінен 55000-ы еріктілермен, төтеншеліктермен және әкімдіктің өкілдерімен араланып шықты. Жылдың аяғына дейін осындай профилактикалық өрт сөндіру түсіндірме жұмыстары толығымен осы үйлер қамтамасыз ету болады.